الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله Айдар Дінмұхамед небәрі 6 жасар. Құран оқудан өткен жарыстың ең жас қатысушысы осы балақай. Азан шақырған үшін арнайы сертификатпен қаржылай марапатталды. Ойын баласы бола тұра, Алланың хақ жолына бет бұрған балақай болашақта дін жолында қызмет еткісі келетінін айтады. Кім болғың келеді кейін? Қори. Азан айттым. Қиын болды ма? Оңай. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының облыстық өкілдігінің ұйытқы болуымен өткен іс-шараға 160-тан астам қари қатысты. Құран аяттарының жатқа оқушыларының ең ересегінің өзі 20 жаста. Құранның бірі, екі және үш парасы бойынша сайысқандардың жеңімпаздары ақшалай және түрлі сыйлықтармен марапатталды. Аллаху акбар. Құран жарысына қатысамын, осы да бір жеңімпаз атанамын деп, олар өздері қанша дайындық жасайды. Яғни бұл Құранды жаттаған Құранның шыңдауға себеп болады. Ал енді Құранды жаттамаған жастарымыздың осы Құран жаттауға деген ықыласын арттырады. Иншалла бұл Құран баршамызға белгілі Алла Тағаланың сөзі. Алла Тағаланың сөзін жүрегінде жаттаған адамға Алла Тағаланың рахымы жауады. Алла Тағаланың барлық жақсылығы сол азаматтың айналасында болатындығы белгілі. Құранда дүниеден өткен адамның соңынан үш амалының бірі ұрпағының қылған дұғасы барып тұрады деген хадис бар. Ендіше мұндай рухани шаралар салиқалы ұрпақтың өсуіне септігін тигізері сөзсіз. Асқар Сатбай, Марат Дәулетов, Ербол Махашев, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.